Қызылорда облысында оңтүстік Ақсай газ конденсат кен орны пайдалануға берілді. Жобаның арқасында сыр өңірі тұрғындарының қажеттілігін өтеу үшін Қазгермұнай компаниясы, Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының бірлескен кәсіпорны жылына қосымша 100 миллион текше метрге дейін газ жеткізетін болады. Осылайша біріккен кәсіпорын тарапынан берілетін көгілдір отын көлемі жылына 200-ден 300 миллион текше метрге дейін артады. Оңтүстік Ақсай кен орнында 6 газ конденсат ұңғымасы өздіксіз жұмыс режиміне көшіріліп, Қазақ газ транспорттық желісіне қосылды. Бүгін толық автоматтандырылған ақылды ұңғымалар тізбегінің өлшеуіш құралдары газ ағынын жаңадан есептеуді бастады. Қызылорда облысында газбен қамтатын Қазгермұнай компаниясы ғана қалған газдың барлығы өтіп бара жатқан магистралды құбырдан алынады. Сондықтан бастамамыз үлкен мағыналы іс-шара деп есептеймін. Қазмұнайгаз мемлекет басшысының төрағалығымен 2022 жылы қазанда өткен газ және энергетика саласын дамыту мәселелері жөніндегі кеңестің қорытындысы бойынша тауарлық газ өндірісін арттыруға белсенді түрде кірісті. Батыс Қазақстан облысының Рашков кен орнынан алғашқы газ беріледі деп күтілуде. 2024-2025 жылғы жоспарымызда Ақтөбе облысының орталық Орықтау кен орны іске қосып, ішкі нарыққа қосымша 1 миллиард текше метр газды әкелу, одан басқа 2027-2028 жылдары Қаламқас және Батыс прорва кен орындарынан 2,1 миллиард текше метр тауарлы газды өндіріледі деп күтілуде. Жалпы Қазмұнайгаз компаниясы 2030 жылға дейін ішкі нарықта қосымша 6 миллиард текше метр газбен қамтамасыз етуді жоспарлап отыр. Бұл ретте Торғай, Палеозой және Үлкен Жамбыл кен орындарында ауқымды барлау, бұрғылау жұмыстары жүріп жатыр. Қамбар Бекенов, Ахан Алиев, Қызылорда, Хабар 24.